Тимді зат сатып алу үшін көптеген қазақстандықтар бүкіл халықты Каспи жұма мерекесін күтеді. Бұл жолы қазақстандық сауда саласындағы ең ірі оқиға ақпан айында өтеді. Толығырақ тілшіміз біліп қайтты. Осы уақытқа дейін Каспи жұма бүкіл халықтық тиімді зат сатып алу мерекесі жылына екі рет өтетін. Бірақ көпшілік тиімді сауданы жиі жасағысы келді. Мен ойымша бұл өте ыңғайлы нәрсе. Каспи жұманы жиірек жасап отырса. Каспи жұма басталғалы қатысып келетіріміз бізге өте тиімді. Каспи жұмаға көп-көп рахмет. Көп адамдарға, қазақстандықтарға көп жағдай жасап жатыр. Сондықтан Каспи кезет барша қазақстандықтарға сыйлық жасап, 10-шы мерейтойлық Каспи жұманы ақпан айында өткізуді жөн көрді. Мерекеге 10 мыңдаған шағын және орта бизнес компанияларымен Adidas, Alina Group, Alser, Euro Мебель, Еврика, Интертоп, Қазақ Ювелир, Кари, Кимекс, Комфорт, Мечта, Монами, Лерой Мерлин, Қазақ Репаблик, Сулпак, Технодом сынды қазақстандық және әлемдік жетекші брендтерде қатысады. Біз қазақстандық орта шағын бизнес біз өндіріспен айналысамыз. Каспи жұма сатып алу мерекесі бәріне өте пайдалы. Дайындалып жатырмыз, себебі сатып алушылар көп болады ол кезде, көп клиенттеріміз оны күтеді. Ұйымдастырушыларға үлкен алғыс. Каспи жұманы біздің клиенттер өте жақсы көреді. Оны біз де жақсы көреміз, және де алдын ала дайындаламыз. Каспи жұмада бізде 3-4 есе товарлар саны көп өтеді. Сондай бір мереке деп айтуға болады, өйткені барлығы күтеді ғой оны, барлық адамдар күтеді. Біздің тұтынушылар да күтеді оны, барлығы келіп сұрайды оны. Оны сұраныс өте көп Каспи жұмаға. Тиімді сауда мерекесіне тек сатушылар ғана емес, жеткізу қызметі де дайындалуда. Әрбір тұтынушының тапсырмасы үйіне немесе жақын маңдағы Каспи постаматқа жеткізіледі. Дайындаламыз. Бізде жүк тасымалдаушылардың өзі қазіргі 50 істеп отса, Каспи жұма кезімізде біз 100-ге жуық кісілерді аламыз. Жай күндері 5000-6000 заказ тасаймыз. Каспи жұма кезінде 12000-13000 заказ бір күнде өте керемет. Каспи жұманы кәдімгі бір мереке қылып күтеміз. Әр Каспи жұма тек сатып алушылар үшін ғана емес, отандық бизнес. Әсіресе шағын компаниялар үшін үлкен оқиға. Осы 3 күнде қазақстандық кәсіпкерлер сату көлемін бірнеше есеге арттырады. Соның арқасында бизнес одан әрі дамып, ел экономикасын нығайтып, жаңа жұмыс орындарын ашады.